Мәссаған, ұйқыдан әрең тұрдым ғой, бә, базар жоқ, ұйықтадым мен, базар жоқ. Мә, дала деген кайф болып тұр екен, ә, даланы бір шығып серуендеп қайтамыз ау. Мә, бірақ үйім кайф енді. Так, мынау кімнің үйі екенін қарай тұрайық, кішкене осы жерде тұра тұрайық, аңдып тұрайық кішкене, е, мана. Так, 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 е, мынау, мынау деген хакер емес па, е? Е, мынау ана жолы мені пронги қылған хакер емес па? Мәссаған, дала деген күн шуақ болып тұр ғой, е, мана. Мә, өзім енді білмеймін, ә, Майнкрафтты взломать етіп бедроктарды алып алғаным дұрыс болды, үйім әдемі болып тұр, ешкім кіре алмайды. Мә, менде есік жоқ қой айтпақшы, барып өзіме есік алып келейін, барып ағаштар сондай мұндайларды добывать етіп қайтайын, база жоқ. Қай жаққа кетіп бара жатыр, е? Мә, кетіп қалды, тез тез үйіне кіріп көрейінші, е, ма, база жоқ, үйін көрейін, а, как раз есігі жоқ екен. Так, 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 мәссаған, е, ей, мынаның үйі деген бедроктан жасалған, еще есігі жоқ, кіріп алғансың ғой, короче, е, мана, үйі кайф екен, е, ма. Так, мына сундуктың ішінде не бар екен? Ей, мынау деген алмаз ғой. Алмаз тауып алдым, алмаз тауып алдым. Бә, базар жоқ, ей. Бә, мынау алмаздарды бәрін есіксіз қалдырып жүр ма? Тағы не бар екен? Ей, динамит. Е, мына динамитті мына жаққа қойып қойып тастайын. Маған пронги жасағанның көкесін көрсетейін мен бұл хакерға. Нұрланға алмаздарды көрсетейін кеттім. Мә, Нубик қаяққа кетіп қалды екен, иә, таң атпастан, бә, жоқ болып кетті үйде. Е, ана үй жақта не бар екен өзі? Мына жерлерді бүйтіп тексеріп, бүйтіп көріп қайту керек. Может быть, деревня болып қалуы мүмкін шығар енді, білмеймін. Аа, ойбай, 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 е, мана, мә, мынау шұңқыр ма, не каньон ба, не зат мынау? Бә, базар жоқ, е, ма, су болған қандай жақсы болды, иә, бә, а то өліп қалушы едім, базар жоқ. Так, мына жерді көрейік енді. Так, көрейік. Опа-на! Так, мынау деген изумруд емес пе? Бә, базар жоқ, е, изумруд тауып алдым, еху, изумруд тауып алдым. Так, давай етіп алайық. Так, изумруд алдық енді, бә, мына каньоннан қалай шығамын, е? Бә, как обычно шығатын сияқтымын ғой, че-то как обычно шыға берейік онда. Хрю, хрю, е, сен неме менімен төбелескің келіп тұр ма, ема, қазір бытшын шығарамын ғой. Ей, шошқа, қазір мен сені қуырдақ жасаймын, вообще, жап аузыңды. Е, қуырдақ сенен жасаймын ғой қазір мен. Еу! Ош, мына екі шошқа мен сиыр төбелескен деп қызық санап тұр ма? Қумаңшы, құрыңшы бар. Ё-моё, кетіңші. Жаным, мені күте тұрсай, күте тұр, жаным. Хрю, хрю, ё-моё, біздің не соғысқанымыз басқа адамдарға қызық емес болып қалған ба, не? Енді солай болып тұрған сияқты ғой, родной. Е, Нұрлан, Нұрлан, ей, Нұрлан, е, мен алмаздар тауып алдым, мына хакердің үйінен ұрлап кеткенсің ғой, короче. Ей, мына үйде ешкім жоқ па? Еще есікті ашып кеткен ба ана Нұрлан? Мә, алмаз қойып қояйын мына жерге. Так, так, е, ма, алмаз тауып алғаныма қуанып тұрмын өте, е, ма, қуаныштымын өте. Ю ю ю, биле, биле, е, биле, биле, била дэнс, била дэнс, юху. Так, сундуктың ішіне салып қояйын қалғанын. Так, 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 е, мына Нұрлан қайға жүр екен, е? Терезеден қарап көрейінші. Е, жоқ қой мына Нұрлан деген. Ё-моё, қаяққа кетіп қалды екен ол? Так, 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 е, әне келе тұр ғой Нұрлан. Нұрлан, Нұрлан, е, че там, Нұрлан? Е, че там, Нубик? Е, Нубик, прикинь, бағана шахтада ше, ана жаққа барып құлап қалып, изумруд тауып алғансың ғой, прикинь, базар жоқ, е. Өй, изумруд па? Сен изумрудтың фигня, мен ана жақтан стак алмаз тауып алдым, қалағына хакерден ұрлап алғансың ғой, короче, ха-ха-ха, прикинь. Ал сен вообще, бә, көзін айтып алғансың ғой хакердің, короче, хакердің бір шарттан промке жазған, ха-ха-ха. Ой, боқ көтен, енді хакер келіп біздің көтімізді аяп жүрмесін. Так, менің үйім не болып кеткен? Мынау не тағы, қызыл бірдеңке? Так, жақындап қарайыншы, че-то көзім көрмей тұр. Ха. Ей, мынау деген TNT ма, не? Қай сүмелек менің үйіме TNT қойып кеткен? Еще өзімнің TNT-ім ба, не пәле? Ема, қайсысы екен ол? Мәссаған, мә, сундук не? Ей, менің алмаздарым қайда? Алмаздарым қайда менің? Ема, менің алмаздарымды ұрлап кеткен қай сүмелек? Және де TNT-імдерімді де ұрлап кетіпті. Қаным қарайып тұр өте қатты. Так. Кім? Может быть, Нубик? Мен оған пранки жасаған соң, ол маған в ответку пранки жасаған секілді ғой. Бекс, Бекс, мә, мен күте тұрсаң, неғып мен күтпей жүрсің? Бекс, сөйлесе. Бекс, неге сөйлемейсің? Ей, Бекс, сен неге мені игнор етіп жүрсің? Вообще ұнамай жүрсің соңғы уақытта. Мен сені жақсы көремін ғой. Неге сен мені игнор етесің, Бекс? Неғып сен өстейсің? Неге сен постоянно мені өстіп игнор етесің? Не гүл бермейсің? Мен сені жақсы көремін ғой. Сен мені неге жақсы көрмейсің? Еу, қойш, сен маған керек емессің, сен маған ұнамайсың. Мені Бекс тастап кетті. Бекс, осыдан көр де тұр, мен сені көрсетемін, короче, саған. Е, ма, келіп қалған сияқтымыз ғой, е, Нубик. Е, мынаны қара, мынау деревня емес па, е? Е, мынау Бекстің деревнясы ғой, е, базар жоқ, Бекстің деревнясына келіп алғансың ғой, мәссаған. Ей, Бекс деген кім ол? Е, танымаймын мен ондай. Бекс деген кім ол тағы? Е, Бекс деген Қазақстандағы ең атақты ютубер ғой Майнкрафт бойынша, білмейсің ба, не? О, как раз маған мына житель керек еді, бірақ че то мына түрі біртүрлі, еще билеп тұр. Немене ол, жынды ма? Е, житель, е, неғып билеп тұрсың, е, немене, мәзсің? Е, мынау немене дейді ол, жынды ма? Е, изумруд бар менде, не бере аласың ана изумрудқа маған? А, е, жынды ма? Изумрудқа кірпіш пе? Кетші бар ғой вообще мына. Ё-моё, мына деревняға неме келіп, Бекс дей ма, бірдеңе дейді бұл да. Е, ма, мынау не? Е, мынау күшік қой, е, мама. Ха-ха-ха, ұсталдым ба, Нубик? Ха-ха-ха, білдім. Е, ма, кайф, кайф, мә саған. Мен мына деревня деген кайф екен ғой, е, көздік. Е, ма, көздік жақсы көремін. Ал қазір мен бұл көздікті алып аламын. Өй! Ха-ха-ха, мен білгем бұл істейтінін. Қазір мен бұл Нубикті өзім базама алып аламын. Ха-ха-ха. Е, че там, Нубик, е, не істеп жатсың? Қазір сен менің базама барасың ғой, білесің ба? Ей, ё-моё, мә, хакер, мені алмашы базаға, кешірші, өтінемін, мен енді саған пранки жасамаймын. Жоқ, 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 сен енді тек қана менімен барасың. Че там, Нубик, қалың қалай? Сенің жанайың саған ұнап тұр ма? Ха-ха-ха. Қатты ұнап тұрған сияқты ғой. Енді білмеймін, енді көр енді, осы жақта бір блокта өмір сүріп. Мені жіберші, хакер, мен енді қайталамаймын енді, мен болды енді, кешірші мені, өтінемін енді. Жіберші мені, хакер, ё-моё, күле берме. Ха-ха-ха, жо, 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 мен сені босқа, босқадан босқа жібермеймін. Ха-ха, не деп жүрмін өзі? Ей, короче, Нубик, бүйтесің қазір. Қазір мына видеоны көріп тұрған адамдардың бәріне айтасың, лайк пен подписка жасасын, сосын колокольчик қосып қойсын. Сөйтіп істесе ғана мен сені жіберемін, еще комментарийға «Нубик, жібер» деп жазсын. Ха-ха-ха.